Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет. Бұл күн тәртібіндегі көкейкесті мәселелер мен түйткілді тақырыптарды талқылайтын жедел желі хабары. Мемлекет басшысы тұрмыстық зорлық-зомбылық мәселесіне ерекше мән беріп, әйелдер мен балалардың қауіпсіздігін қамту жөніндегі іс-шараларды заң жүзінде күшейтуді тапсырды. Қолданыстағы құжаттарға қандай түзетулер енгізілді? Осы айдың басында мәжілісте таныстырылған заң жобасында нендей жаңашылдықтар бар? Бүгін осы тақырыптарға өтеміз. Спикер Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, әлеуметтік мәдени даму комитетінің мүшесі Жұлдыз Сүлейменова. Жұлдыз Досбергенқызы, кеш жарық. Саламатсыздар ма? Өтінішімізді қабыл алғаныңыз үшін көп рахмет. Бірден сұхбатқа көшетін болсақ, енді осы айдың басында мәжілісте заң жобасы, оған ілеспе түзетулер пакеті таныстырылды. Өзіңіз баяндама жасадыңыз. Жалпы енді бірден әйелдер мен балалардың құқығын қорғау деп айтқанмен, бөле жара айтқанымызбен басын ашып алатын тұс, бұл жалпы елдегі барлық азаматтың құқығын қорғауды қамтамасыз етеді, көздейді. Солай ғой, иә? Иә, енді өзіңіз бұл 3 сағаттан астам таныстырылым болған кәдімгі барлық 6-айдан астам мемлекеттік орталық органдар бар, сонымен қатар құзыретті органдармен келісілген заң жобасы. Заң жобасының негізгі авторлары бұл мәжіліс депутаттары Асхат Аймағамбетов, Елнұр Бисембаев, Дания Еспаева, Жұлдыз Сүлейменова. Өздеріңізге белгілі, 2023 жылы мемлекет басшысы Қазақстан халқына жолдауында жалпы мына тұрмыстық вандализмді болдырмауға байланысты жазаны күшейтуге қатысты тапсырма берген болатын. Егер мемлекет басшысының барлық баяндамаларын, сөздерін, тапсырмаларын, оның ішінде үкіметке берген кеңейтілген отырыстарындағы барлық тапсырма, стратегиялық баяндамаларды ашып қарайтын болсақ, жалпы мына әйелдердің құқықтарын қорғау, әйелдер мен ерлердің арасындағы гендерлік теңдікті сақтау, сонымен қатар әйелдердің экономикалық мүмкіндіктерін кеңейтуге байланысты соңғы 3 жылда мемлекетімізде бұл мәселе өте түбегейлі және жүйелі қолдау танытып көтеріліп келеді. Бұл тек қана біздің заңымыз, бұған дейін де 2 мәрте өзгерістер енгізілген, 23 жылы, 22 жылы соның аясында қарастырылған нормаларда бар екендігін атап өткіміз келеді. Біздің заң бұл барлық азаматтардың, бірақ соның ішінде әйелдер мен балалардың құқықтары мен заңды мүдделерін қорғау шараларының тиімділігін арттыруға бағытталып отыр. Барлық азаматтардың дейтініміз, мысалы, денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтіру бабы, бұл тек қана әйел мен балалар мен қатар барлық азаматтарды қарастырылады. Сонымен қатар ұрып соғу бабы қылмыстық кодексқа енгізіліп жатқан бұл екеуі де жаңа баптар. Бұл екеуі де тек қана әйелдер мен балалардың құқығын қорғау емес, бұл барлық азаматтарымызға байланысты болады. Осыны астын сызып айтқым келеді. Жасы Жұлдыз Досбергенқызы, енді заңға түзетулер енгізілгелі тұрған тұста жалпы халықаралық тәжірибе қаншалықты ескерілді? Барлық, енді мен өзім қолыма түскен барлық зерттеулерді қарадым. Оның ішінде қазақстандық үкіметтік емес ұйымдардың, азаматтық қоғамдастықтың және халықаралық қоғамдастықтың аясында Біріккен Ұлттар ұйымының осы әйелдердің құқықтарын, балалардың қауіпсіздігін сақтап қорғауға байланысты жүргізілген барлық зерттеулері ескерілді. Енді нақты атап өтуіміз қажет, бұл тұрмыстық вандализм мәселесі ол тек қана біздің елмес, бүгінгі таңда мына постпандемиядан кейінгі уақытта, және өзіңіз білсеңіз пандемия кезеңінде де бұл өте бір жаһандық үлкен әлеуметтік мәселеге айналған проблемалардың бірі. Мысалы, Біріккен Ұлттар ұйымының мәліметіне сәйкес әлемдегі әрбір үшінші әйел физикалық немесе жыныстық зорлық-зомбылық көрген фактілері тіркелген. Бұдан бөлек әлеуметтік осындай проблемамен күресу үшін әлемде 155 мемлекет өзінің заңдарындағы жазаны қатаңдатқан. Сондықтан да бұл әлемдегі бұған қатысты қазіргі таңда Өзбекстан тәжірибесін алып қарайтын болсақ, немесе басқа да мемлекеттердің тәжірибесі зерделенді. Бұдан бөлек бір үлкен мәселе, мысалы,
отбасылық зорлық зомбылық орын алған кезде, бұған дейін біз тек қана жанжалдың аясында ер азамат пен әйел азаматтардың мәселесі қаралатын. Бұл жолы біз балалардың қауіпсіздігін қарап отырмыз, өйткені отбасылық дау жанжалдар орын алған кездегі баланың құқықтық мәртебесі, оларға психологиялық көмек көрсету, оларға реабилитациялық қолдау бағдарламаларының барлығы біздің әзірленген заң жобасында қарастырылды. Жолдас Досбергенқызы, мемлекет басшысы ел тізгінін қолға алған кезден ақ осы мәселеге ерекше екпін түсіргенін тілге тиек еттіңіз ғой. Былтырдың өзінде отбасылық тұрмыстық зорлық зомбылыққа қатысты жазаны күшейтуге бағытталған бірқатар өзгерістер енгізілді. Мысалы, қылмыстық кодекске енгізілді. Енді өзіңіз таныстырған заң жобасындағы жаңашылдықтарды айтпас бұрын сол енгізілген өзгерістерді шолып шықсақ. Енді бұл жерде 2019 жылдан бастап мемлекетімізде жалпы отбасылық зорлық-зомбылыққа байланысты, тұрмыстық вандализмге байланысты әкімшілік және қылмыстық жаза кезең-кезеңмен күшейтіліп келді. Мысалы, бүгінгі таңдағы мәселе бұған дейін егер тек қана жәбірленуші өзі арыз жазу міндеттелсе, қазіргі таңда жәбірленушінің арызынсыз ақта, егер ол видео айғақтар болатын болса, немесе шын мәнінде көршілердің жаңағыдай айтқан арыздары болатын болса, онда соның аясында іс қозғау мәселесі бүгінгі таңда заңмен қарастырылып отыр. Екінші мәселе, бұған дейін соттың алдында бір рет татуласқан болса, онда олардың екінші немесе үшінші мәрте татуласуына жол берілмейді. Яғни бұл да бұл мәселеде жалпы тиянақтылықты қажет ететін нормалардың бірі болды. Бұдан бөлек әйелдердің өзінің сұрауымен жалпы көптеген өңірлерде, мысалы, әйел полицейлердің пилоттық жобасы жүзеге асырыла бастады. Неге? Жәбірленуші шын мәнінде ішкі істер министрлігінен қолдау іздеп келген кезде олардың жағдайын түсінетін әрине әйелдер, сондықтан да әйел полицейлер жобасы қазір пилоттық режимде жүзеге асырылып жатыр. Егер ол өзінің нәтижесін беретін болса, бұған қатысты да арнайы нормалар қабылданатындығын атап өткіміз келеді. Енді өзіңіз жетекшілік ететін жұмыс тобының дайындап жатқан заң жобасы жөнінде тарқатып айтсақ, енді алдағы уақытта әйелін, бала-шағасын ұрып-соққан, күш көрсеткен азаматтар бұрынғыдай әкімшілік емес, енді қылмыстық жауапкершілікке тартылатын болады. Немесе денсаулыққа қасақана зиян келтіргендерге де жаза қатаңдатылады. Енді бұл жерде жаңадан әзірленген заң жобасының 5 бағытын атап өткіміз келеді. Бірінші бағыты бұл әрине зорлық-зомбылық және басқа да қатыгездікке адамның қадір-қасиетін қорлауға жол бермеу мақсатында арнайы нормалар қарастырылды. Мысалы, 2017 жылдан бастап бізде денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтірген үшін бабы, бұл 73.1 бабы, әкімшілік құқық бұзушылық кодексте қарастырылды және жазада сәйкесінше әкімшілік жаза болатын. Бұдан бөлек бізде денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтірумен қатар ұрып соғу деген бап болды. Сол ұрып соғу бабы да әкімшілік бұзушылық кодексінде болды. Жазада сәйкесінше әкімшілік жаза болатын. Енді негізін астын сызып тұрып айтқымыз келеді. Осы екі әкімшілік құқық бұзушылық кодексіндегі екі бап, яғни денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтіру және ұрып соғу бабы біздің әзірлеген заң жобасының аясында бұл қылмыстық кодексқа арнайы енгізіліп отыр. Сәйкесінше жаңа бап қарастырылды. Бұл 108.1 бабы, денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтіру және 109.1 бабы, бұл ұрып соғу баптары. Бұл жерде нақты қылмыстық жаза қарастырылып отыр. Бұны нақты атап өткіміз келеді. Сонымен қатар, бұл екі бап тек қана әйел мен балалардың құқығын қорғаумен қатар, дәл осы екі бапқа тап болған, яғни денсаулығына қасақана жеңіл зиян келген, немесе ұрып соғылған азаматтардың барлығы енді бұған дейін әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің аясында қарастырылатын болса, бұның барлығы бүгінгі таңда осы заң қабылданғаннан кейін қылмыстық кодекстің арасында қарастырылатын болады. Бұның барлығы не үшін? Бұның барлығы мемлекет басшысының заң үстемдігі және тәртіп қағидатын жүзеге асыруымыз үшін, және мемлекетіміздегі құқық бұзушылық үшін жауапкершілікті күшейтуге бағытталып отыр. Тағы бір тұс, жәбір көрсеткен адамдардың мінез құлқына байланысты
ерекше талаптарды бұл жаңа белгілеу негізі, бірақ көзделіп мен отыр. тағы да қосымша атап өткім келеді. Мысалы, жаңа редакцияда денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтірген үшін 3 жылдан 8 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылады. Сонымен қатар денсаулыққа қасақана орташа зиян келтірген үшін 2 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылатын болады. Бұдан бөлек 2 жаңа норма қарастырылып отыр. Бұл педофилия. Педофилия жаңа редакцияда өмір бақи бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылады. Және кәмелетке толмаған балаларды өлтіргені үшін өмір бойы бас бостандығынан айыру қарастырылады. Енді бұл нормалардың барлығы жалпы мына жаңа айттым ғой, құқық бұзушылық үшін жауапкершілікті күшейту. Ал енді жаңа сіз қазір айтып отырсыз, 98 прим 3 деп аталатын жаңа бап қосылып отыр қылмыстық кодекске. Бұл қылмыстық құқық бұзушылық жасаған адамның мінез құлқына ерекше талаптар қою. Мысалы, нақты атап өткіміз келеді, егер қылмыстық құқық бұзушылық жасаған үшін кінәлі деп танылатын болса, сол адамға соттың шешімі бойынша, тараптардың өтініші бойынша 3 айдан 1 жылға дейінгі мерзімде жәбірленушіні іздестіруге, қудалауға, оған баруға, ауызша немесе телефон арқылы келіссөздер жүргізуге, онымен өзге де тәсілдермен байланысқа түсуге тыйым салынатын ерекше талаптар белгіленуі қарастырылады. Яғни бізде қазір бұл нормалар болған жоқ, сәйкесінше олар соттың шешімінен кейін іздеп тауып алып тағы да ұрып соқ бұл фактілері бізде әлеуметтік резонанс тудырған фактілердің арасында бар. Сондықтан да біз бұл мәселелердің бәрін ескергендігімізді атап өткіміз келеді. Үлкен мәселе енді, егер сот қажет деп табатын болса, онда осындай жәбір көрсеткен азаматтарды тек қана жазалап емес, мысалы, оларға шын мәнде медициналық, психологиялық көмек көрсету қажет деп тапса, онда сондай ұйымдарда, медициналық ұйымдарда психологиялық көмектен өту мүмкіндігі де қарастырылатындығын атап өткіміз келеді. Яғни бұл құқықты бұзған адамдарға. Я? Енді біздің қоғамда біз бәрін жазалай бермейміз ғой, былай қарағанда. Сол мәселе қарастырылатындығын атап өткіміз келеді. Үлкен мәселе бұл суицидтің алдын алу мақсатында жаңа қылмыстық кодексте жаңа 2 бап, жаңа 2 құрамда қарастырылады. Бұл суицидке итермелеу және суицидті насихаттау бойынша. Енді өздеріңізге белгілі, мысалы, синий кит секілді, бізде әртүрлі сондай балаларды осындай әлеуметтік дертке шақырған көптеген мәселелер болды әлеуметтік желілерде. Бүгін бұған дейін де біз мысалы әртүрлі мәселе челленджерді көріп тұрамыз. Сондықтан да суицидке итермелеген үшін 5 жылдан 9 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы мен қылмыстық жауапкершілікті белгілеу ұсынылып отыр. Және суицидті насихаттағаны үшін 200 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл түрінде жаңа қылмыстық жауапкершілік енгізіліп отыр. Бұл 2 норма енді насихаттағандығын қалай анықтауға болады? Насихаттағандығын қалай тануға болады деген кезде, әлеуметтік желіде, бұқаралық ақпарат құралдарында қалай насихатталатындығына байланысты жұмыс топтарында депутаттарымыз бар, азаматтық қоғам өкілдері бар. Сонымен қатар біздің мемлекеттік органдар бұл мәселені талқылап, егжей-тегжейлі қарастырып жатыр. Енді жасыратын жоқ, кейінгі кезде педофилия туралы көп еститін болдық қой. Жаңада өзіңіз қандай жаза түрі кесілетінін нақтылап айтып кеттіңіз. Күні кеше өздеріңіз халықтың көші-қоны мен қылмыстық атқару жүйесі туралы заңнаманы жетілдіру туралы заңды қарастырған кезде де осы педофилдерді кіргізбеу жөнінде де нақты шаралар қабылдадыңыздар. Осы жолы өмір бойы бас бостандығынан өмір бақи бас бостандығынан айыру жазасына кесуді қарастырып отырмыз. Бұдан бөлек депутат Елнұр Сабыржанұлы жалпы хирургиялық кастрацияны жасау мәселесін күні кеше салыстырмалы кестеге енгізді. Жұмыс тобында біз оны талқылап жатырмыз. Барлық мемлекеттік органдар қарсы, халықаралық тәжірибеде енді бұны қолдамайды. Бірақ дегенмен бұл норма бүгінгі таңда педофилияны жалпы болдырмас үшін, жалпы азаматтарымызға бір тосқауыл қою үшін қажет бола ма, бізде қазір талқылау үстінде. Бірер жыл бұрын осы заң жобасы жалпы отбасылық тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты заңнамалық құжаттар талқыланған кезде қоғам арасында ата-аналарды ата-ана құқығынан айыра ма деген қауіп басым болды. Осы норма қарастырылған ба?
бұл фейк ақпарат, бұл нормаға кейбір қарсы әлеуметтік бәлкім желілерде белгілі бір белсенділікті байқаймыз. Бірақ мен нақты барлық көрермендерге айтып өткім келеді. Біз жалпы осы ата-аналардың құқығына байланысты айтылды ғой, ата-ана баласына мысалы қандай да бір әрекеттер жасайтын болса, онда ата-аналар құқығынан айырады екен деген ол фейк ақпарат. Ондай норма мүлдем жоқ, ондай норма мүлдем басынан қарастырылған жоқ. Керісінше, біз мысалы неке және отбасы туралы 2011 жылғы 26 желтоқсандағы кодекске отбасы институтын нығайту бойынша нақты екі норма қарастырып отырмыз. Атап айтқанда, Қазақстан Республикасының неке отбасы заңнамасының негіздері деп аталатын екінші бабы бар аталған кодекстің, соған арнай тоқталғым келеді. Біз соған 9-10 тармақша қосып отырмыз. 9-ші тармақша бұл дәстүрлі отбасылық құндылықтарды қорғау, сақтау және нығайту, ілгерілету деп аталады. Яғни біз қандай да бір тек қана баланың құқығы, тек қана бала мысалы жаңағыдай арыз берген жағдайда қарастырады деген қауіп болып тұр ғой қоғамда. Ол қауіпті сейілту үшін біз осындай 9-ші тармақша қосқандығымызды атап өткім келеді. 10-ші тармақша мына балаларымызды ұлттық және дәстүрлі отбасылық құндылықтарға құрмет рухында адамгершілік және рухани тәрбиелеуді қамтамасыз ету қағидаттарына негізделеді деп арнайы жазып отырмыз. Өйткені әке асқартау принципімен қызға қырық үйден тыйым деген біздің қазақы нақты отбасылық тәрбие дәстүрлерін сақтау және оны ілгерілету, оны нығайту бүгінгі жаһанданудың ақпарат заманында өте қажет деп білеміз. Сондықтан да оны ілгерілету қажет деп ойлаймыз. Осы екі бапты арнайы қосқандығымызды атап өткіміз келеді. Жұлдыз Досбергенқызы, енді заң жобасына ілеспе түзетулер пакетінде таныстырдыңыз ғой, солардың біріне тоқталайықшы. Соның ішінде бақылау нысандарын тексеру кезінде ескертусіз тексеру туралы ұсыныс айттыңыздар. Енді бұл жерде біз бірнеше балалардың қауіпсіздігін сақтауға байланысты кешенді нормаларды қарастырып отырмыз. Бұл неге байланысты? Бұл біздің қоғамда соңғы бір жылда орын алған резонансты оқиғаларды алдағы уақытта болдырмауға қатысты, болдырмауға байланысты қабылданып ұсынылған нормалар болды. Оның ішінде интернаттық ұйымдарда тұратын балалардың құқықтарын қорғауды қамтамасыз ету. Енді қазіргі жағдай қалай? Бұл жерде екі проблема бар. Бұл жерде жабық интернаттар, оның ішінде балалар үйлері де кіреді. Сонымен қатар арнайы медициналық, әлеуметтік медициналық көмек көрсететін орталықтар. Яғни бүгінгі таңда хабарлама жібереді. Мысалы, біз бір айдан кейін тексереміз деп. Оны жоспарға енгізеді. Жоспарда күні белгіленеді. Оған арнайы ұйымдар дайындалады. Сол хабарламаның аясында барып тексеретті, ешқандай келеңсіз оқиғаларды айқын анықтамайды. Сөйтіп бізде бәрі жақсы, бәрі дұрыс деп кетеді. Бірақ дегенмен қоғамда осындай ұйымдарда балалардың қауіпсіздігін сақтауға байланысты мәселе толастар емес. Сәйкесінше оларға хабарлама жібермей-ақ, алдын ала хабарламасыз барып тексеру қажеттігін біз көріп тұрмыз. Сондықтан бақылау субъектісін алдын ала хабардар етпей, барлық үлгідегі және нысандағы балаларға арналған интернаттарда кез келген уақытта мемлекеттік бақылауды жүргізуді ұсынып отырмыз. Мемлекеттік органдардың тарапынан бұл қазіргі таңда қолдау тапты. Бұл не үшін қажет? Дәл осындай мониторинг немесе ескертусіз барып тексеру жалпы балалардың құқықтарын бұзу жағдайларын дер кезінде анықтауға, сонымен қатар уақытылы көмек қолдау көрсетуге мүмкіндік береді деп ойлаймыз. Бұдан бөлек біз бұл жерде лицензиялау мәселесін енгізіп отырмыз. Осыған тағы да қосымша тоқталғым келеді. Біріншіден біз мына балаларға арналған арнайы әлеуметтік медициналық ұйымдарға міндетті лицензия енгізу қажет деп білеміз. Екінші, біз білім беру, сауықтыру қызметтерін көрсететін ұйымдарға, яғни лагерлерге. Біз енді дегенмен лагер деген сөзінің жалпы астарын қарап, ол сөзден бас тартамыз. Сондықтан да жазғы лагерлер, жалпы балалардың лагерлерін қазіргі таңда оқу ағарту министрлігімен, жалпы үкіметпен білім беру, сауықтыру қызметтерін көрсететін ұйымдар деп белгілегіміз келіп отыр. Және осы ұйымдарды міндетті лицензиялау қажет деп білеміз. Бүгінгі таңда аталған норма үкімет тарапынан қолдау тапты. Яғни балаларға көрсетілетін қызметтің сапасына, сол жердегі қызметтің жалпы мазмұнына,
Сонымен қатар, оның қауіпсіздігіне байланысты лицензия енгізілетін болады. Жылдыз Досбергенқызы, балаларға ерекше екпін сүрілді ғой. Дейтұрғанмен таныстырылым кезінде қосымша ой-пікірлері де айтылды. Мысалы, ересектерге арналған медициналық әлеуметтік қызмет көрсететін ұйымдар да бар. Бұл жерде біз тек қана балаларға арнап отырмыз. Заңның аясы мен нысаны бұл балалардың қызметін қамтамасыз ететін болғандықтан, балалардың қауіпсіздігі деп аталғандықтан, біз бұл заңның нысанына тек қана осы ұйымдарды алдық. Жұлдыз Досбергенқызы, уақыт бөліп, маңызды заң жобасы жөнінде жан жақты ақпарат бергеніңіз үшін көп-көп рахмет. Алда уақытта да өзіңізбен елдегі өзекті мәселелер төңірегінде тілдесеміз, талқылаймыз деген үмітіміз бар. Ел алдындағы еңбегіңіз жемісті болғай. Рахмет, сау болыңыздар. Сау болыңыз. Қадірлі көрермендер, осы тұстан тізгінді тартамыз. Эфирде келесі кездескенше, аман сау болыңыздар.